Жас болса да жүректерде жалын бар. Бүгін 7-ші айбын 2021 республикалық әскери патриоттық жастар жиыны басталды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған іс-шараны әріптестерімде көріп қайтты. Салтанатты шараның ашылу рәсімі Зерек орталығында өтті. Бұйылғы жылы жиынның ерекшелігі қатысушылар санының екесеге артуында. Қазақстанның барлық өңірлерінен келген 74 команда өз өнерлерін ортаға салады. Бұл шамамен 1100-ден аса қатысушы. Іс-шараға қатысқан Шығыс Қазақстан облысы қорған істері жөніндегі департаментің өкілдері де дайындыққа үлкен көңіл бөлуде. Мүмкіндігінше қолдан келген көмекті аямаймыз дейді. Шығыс Қазақстан облысынан 5 команда қатысуда. Бұл Өскемен қаласынан Семей қаласы 1 команда, Алтай ауданынан 1 команда. Олармен бірге әскери бөлімдерінен Восток командасы, Семей қаласынан 1 команда, Семей қаласындағы Жасұлан мектеп командасы. Бұл шара өткен жылдағыдай пандемияға байланысты онлайн өткізілуде. Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Азамат Мұхамедчиновтың айтуынша, облыс аумағында 500-ден астам әскери патриоттық клуб жұмыс істейді. Ал өңірдің 68 мектебінде әскери патриоттық жұмыс кабинеттері жабдықталған. Облыста 68 мектепте 3000-нан астам оқушы, 153 сыныптарда жас сарбаз әскери патриоттық сыныбы жұмыс істейді. Сонымен қатар жастарды әскери қызметке даярлау 13000-нан астам курсантты қамтитын 517 әскери патриоттық спорт клубтары мен бірлестіктерінде жүргізіледі. Жас жеткіншектер бұл жарысқа аза уақыт бойы жауапкершілікпен дайындалған. Солардың бірі Өскемен қаласының нөмір 5-ші орта мектебінің оқушысы Ибрагим Куриков. Дайындық оңай болды деп айта алмаймын, бірақ ұйымда салдық. Менің бірінші рет қатысуым, әлі де үйренерім көп. 28-ші және нөмірі 5-ші орта мектепті бастап шығамын. Біздің команда жеңіске жетіп, қаламыздың намысын қорғайды деп үміттенемін. Айта кетейік, жиын бағдарламасында жас сарбаз, жас тілші атты арнайы байқау мен қазақтың ұлттық ойыны тоғызқұмалақ бойынша онлайн турнир де ұйымдастырылған. Гүлдан Айдар, Фатима Айдын, Елнұр Райқанов, Алтай ақпарат.